Доброе утро, уважаемые друзья. Кайрлы таң, кадырменді көрермен, сіздермен бірге Estella Denis сұлулық салонының косметолог маманы Виктория Бондаренко. Бүгін мен сіздерге мезотерапия жасап көрсетемін. Наша моделька была немножко подготовлена. Мен емқабылдаушының беттерісіне алдын ала жансыздандыратын крем жақтым. Ол жақсы сіңіп, әрі тез әсер ету үшін арнайы пленкамен жауып 15-20 минут ұстадым. Енді пленканы алып, процедураны бастай беруге болады. Мы убрали с помощью... Кәдімгі судың көмегімен сінбей қалған жансыздандырғыш кремнің қалдықтарын теріден алып тастаймыз. Мезотерапия делается... Мезотерапияға арналған инелер әртүрлі болады. Бүгін мен ең кішкентайын қолданамын. Ал енді процедураны бастайық. Так называемые уколы красоты. Сұлулық екпелері, яғни мезотерапия, қартаюға қарсы жақсы әсер етеді. Теріні емдейтінде қасиетке ие. Чтобы уменьшить болезненные ощущения на поверхности. Мезотерапияны жүкті келіншектермен теріде жарасып адамдарға жасатуға болмайды. После процедуры мезотерапии. Процедурадан кейін емқабылдаушы далаға шығады. Сондықтан да бетке күн көзінен қорғайтын исмай жағамыз. Вот такие вот. Иненің іздері шамамен 2 сағатта тарап кетеді. Ал бүгінгі процедура теріні емдеуге арналды. Мезотерапияның бір процедурасы 4 ай бойы оң әсерін беретін болады. Спасибо большое, что вы были сегодня с нами. Бізді тамашалағандарыңызға үлкен рахмет. Келесіде кездескенше аман сау болыңыздар.